Мерекелеріңізбен қайырлы күн оқырман, қалайсыздар, қалай жағдайларыңыз қалай? Бүгінгі 7 мамыр отан қорғаушылар күні. Үйіміздің ер азаматы, арқауы болып жүрген, арқа сүйеріміз болып жүрген ер азаматтарымыздың мерекесі құтты болсын. Ал мерекені қалай атап өттіңіздер? Біз әдеттегідей қыздармен бүгін кафеге апардық жігіттерді. Негізі кафеден басқа планымыз болған, ол планымыз орындалмай қалды. Прикинь, дейсің ғой. Солай кафеге барып шай тамағымызды іштік. Кафеге деп қақсап қоймадым ғой мен. Ал сіздер ер азаматтарыңыздың мерекесін қалай атап өттіңіздер, қандай сыйлық бердіңіздер, оны да комментарийға жазып кетіңіздер. Енді 8 мартта подарка алғандардың жағдайы қиын болған шығар, 7 май дегізің. Енді 7 майда подарка бермейін десең, өзің аржаңды ойлап тұрсың ғой, 8 мартта келесі жылы подарка ала алмай қалам деп. Сосын амал жоғынан подарка бердім десең. Негізі мен отағасыма ризамын. Енді 8 мартта подаркасыз қалдырмайды, но бірақ мен бүгін өзіне керек нәрсесін алып бердім. Өзі ойлап жүрген осындай кепкамен бір барсеткама алып алсам деп жүрген ғой. Сосын как раз 7 майға да келіп қалды. Сосын осындай барсеткамен кепка алып бердім. Но риза болып қалды, менің алғым келіп жүрген еді. Кеше ғана мен телефоннан көріп отыр едім осыны, дейді ғой. Сенің ойлағаныңды мен де ойлап отырмын дедім ғой. Сен не ойлайсың, мен де соны не істеймін ғой деп мақтап в общем осы подарканы бердік та. Солай бүгін құтылып кеттім десең. Осылай сосын кеше мен штрафқа түсіп қалыппын. Ол комментарийға жазды. Мен ол кісіге инстаграмға өтіңіз дедім. Ертең ол кісіге штрафқа түсіп қалған ақшамды жіберемін. Енді мені бақылап отырыңыздар, маған комментарийларыңызды жазып белсенді болып отырыңыздар. Қыздар, әне міне деген уже точно бір ай қалды. Бір айдан кейін біз сапарымызға шығамыз. Алла қаласа, Алла амандығын берсе, оған дейін тез весімді тастауым керек болып жатыр. Енді мен жаттығуды 15-не дейін ғана жасаймын деген, негізі енді майдың аяғына дейін жасайтын болды. Мен соған дейін әйтеуір шамалы тағы грамм тастау керек. Ертең шетелге барған кезде суретке әдемі түспей қаламын ғой десең. Солай берсе, Алла қаласа, бір айымыз қалды. Бір айдан кейін біздің сапарымыз басталады, Алла қаласа. Ал лайктарыңызды басып кетіңіздер.